Елдегі зертханаларда 100 мыңнан астам адам антиденеге сынама тапсырған. Олардың 50% кеселді жұқтырғаны расталды. Жалпы мамандар бұл тестті аурудың белгілері пайда болғаннан 14 күн өткен соң тапсырған жөн дейді. Елімізде ПТР тест тапсыру жеңілдеді. Елордада қазір 9 зертхана жұмыс істейді. Тестілеудің қуаты тәулігіне 5,5 мыңға артты. Мамандардың айтуынша, антидене мен ПТР сынамасын тапсыруға сұраныс 30%-ке төмендеген. Жалпы індет басталғалы антиденеге 100 мыңнан астам адам тест тапсырған. Олардың тең жартысы коронавирус жұқтырған. Тестілеу басталғалы бері одан 100 мыңнан астам адам өтті. Тең жартысы коронавирус жұқтырған анықталды. Ал антиденелер адам ағзасында инфекциядан кейін 2 аптадан кейін анықталады. Бірақ оның ағзада қанша уақыт сақталатыны белгісіз. ПТР тесті жеке зертханалар мемлекеттік тапсырыс бойынша алады. Ол тегін өткізіледі. Мемлекет тарапынан тиісті қаражат бөлінген. Пандемия кезінде 284 мың ПЦР тест жүргізілді. Соңғы 3 аптаның ішінде зертхана тәулігінің орташа 2,5 мың тест өткізіліп, маусым айына қарағанда 30%-ға төмендеп отыр. Мобильдік бригадалар құрылды. Олар үйде симптомсыз вирус ауруына тасымалдаушылармен, сондай-ақ COVID науқастармен жақын қарым-қатынаста болған адамдарға материал алады. Бас шаһарда карантин қайта енгізілгеннен бері пневмониямен ауруханаға түскендер саны 40%-ке төмендеген. Сонымен қатар коронавирус стационарларына түскен науқастар саны да азайды. Сәйкесінше төсек орын қорының жүктемесі де жеңілдеді. Наргиз Бекмағанбетова, Аят Дүйсенбаев, Хабар 24.